Барлықтарыңызға сәлем, достар! Менің каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бірге мен, Іңкәр. Бүгінгі бізде 3 күндік влог болатын болады, өте қызықты. Тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Ал ендеше кеттік. Терезені, шаңдарды сүрттім, енді полдарды жудым, енді ана терезелердің, ой, ненің үстін жуатын боламын. Короче, все, міне, залды жинап біттім, енді коридорды жинаймыз. Сағат 6 болды, мен енді өз комнатамды жинап жатырмын, потолок па. Вот. Кім біледі, кім білмейді, мына жерде менде артық кітаптар, которые мен оқымайтын, вообще керек емес кітаптар тұрған, и мен оның алдында басқа жаққа қойып тастадым. Мен вообще кітап оқымаймын, кім біледі. Қараңдар, зал прям тап таза, тап таза. Осындай чехол тауып алдым, күшті, иә. Вот, короче, бұл iPhone 13-ке, но iPhone менде iPhone 14 болғандықтан, екеуі бірдей болғандықтан, короче, келе береді. Күшті, иә. Мына жерде колонка тұр, потом AirPods, потом iPhone 11-дікі және де iPhone 14-дікі. Ой, подождите, не, мен, короче, мынаны бір нәрсе, бетіме бір наклейка ма тұр ма десем, оказывается, бұл андай ашатын. Короче, вот iPhone 14 пен iPhone 13, ой, 11. Эй, куда ты бежишь? Вообще тамақ жемейді. Достар, мен бүгін вообще сабақ оқымадым, потому что бүгін бізде онлайн болды чисто. Ертең, наверное, тоже онлайн болады, прям надеюсь, пожалуйста. Ертең еще, Алла қаласа, біздің, менің ең үлкен әпкем келетін болады, это не точно. Вот қазір мен не істерімді білмей жатсам, прикиньте, маған ыдыс келіп тұр. Енді ыдыс жуамыз. Мына аяқтың бәрі, мына жақтағы жаңағы айтқан, помните, мына жақта бір нелер тұратын, кітаптар тұратын, оны алып тастадым. Мына жақта мектептің кітаптары. Вот мына жақта өзім қолдан істеген гүл, потом мына жақта гүл и біздің ваза. Достар, все, мен кухня жинап біттім, енді қазір ұйықтаймыз. Сағат, короче, 1 ма, 12 ма болды. Достар, біз тұрдық, дала капец суық. Магазинге бару керек. Короче, достар, мен шықтым, қазір магазинге бара жатырмын. Е, ана гүлдің бәрі өліп қалған ғой. Қараңыздар, дала капец суық, уже мына жақтан желіп келіп жатыр. Достар, қандай күшті мысық! Кис, кис, кис. Сүймейсің ба? Вау, жүні қатты екен, бірақ біздің Муфаса көрсем өлтіреді деп. Қандай күшті мысық! Ойбай, мына жерге көрсе өлтіреді. Короче, дала 40 градус суық деген, но дала нақ нормально ғой, тым суық емес, тым суық емес қой. А, нет, суық екенін сезіп жатыр. Дала капец суық екен. Короче, алдым лепешка, алдым бір сүт, алдым бір алдым, потом мынандай конфет алдым. Осыны жейміз. Достар, ойбай, ой, короче, жаңа мен дұрыстаймын деген ғой, и қайтадан, короче, мынаның малын шығарып алдым из-за этого. Короче, осылай мен ойлап қалдым, қолым несі қанап жатыр деп. Короче, рамен алып келді Хамза, енді қазір рамен жейміз. Короче, мынау бізде сынып қалған ғой жасыл шайнегіміз. И вот, біз, короче, старый ды алып жатырмыз. Енді бұл күшті енді. Бұл тоже нормально, ничего. Оған да шүкір енді. Достар, еще бүгін кешке қарай, Алла қаласа, менің ең үлкен әпкем келеді. Менің ең үлкен әпкемді көрген жоқсыздар. Енді иншаллах, осы влогтарымнан немесе челлендждарымнан көреді деген ойдамын. Вот. Енді мен, ой, енді мен ыдыс жуайын деп жатырмын. Достар, менің раменім. Прям кайф. Қазір жейміз осыны. Достар, біз «Три богатыря» ба, сондай, «Три богатыря» деген ба, сондайды көріп жатырмыз. Мен раменім, кстати, бітті. Мынау прям ашты, капец. Ой, потом су болды. И қараңыздар, мен осындай қана жасадым. И менде не болды? Достар, короче, сағат 8. Менің сестрам келді, ана жақта чемодандар толып тұр. Менің қатты ұйқым келіп тұр. Кеше прям үстіне ыдыс жудым. Ух ты, смотрите, какой милашка. Короче, мынандай айпадын алып келіпті еще. Бұл вроде бы, наверное, Android, да? Не Android екен. Это вообще не подходит. Ой. Достар, міне, сестрам келді. Хамза, сағатты көрсетші. Сағат 8-ден не кетті? Ой, почти 8-ден 20 кетті. Уже заттарын алып келді. Міне. Потом мына жерлерде, потом мына жерде сладости. Потом ана жерлерде не. Короче, наверное, қазір дәмін көреміз. Дәмді. Осыны всегда алып келеді. Еще әлі бұл біткен жоқ, әлі көп бар. Короче, міне, мынандай біз жейтін сладости бар. Туғандары, туысқандарға бала, короче, мындай. Міне, кстати, мына жақта киім, мына жақта вроде бы тамақтар. И вот мынандай нан бар, прям кайф нан. Короче, бағана ішіп алыпты, мен ұйықтап қалғанмын ғой. Мен кеше көп ыдыс жуғанмын, и мен ұйықтап қалғанмын. Короче, бағана ішіп алыпты. Еще қазір мен осындай шоколад жеймін. Короче, достар, таңғы асқа маған осындай қуырдақ, қуырдақ па, не еді, короче, и нан, и осындай шоколад. Мына жақта бәрі тұр, бірақ осыны алып, осыларды ғана жейін деп жатырмын. Вот. Мынау Қазақстан шоколад сияқты екен. Ну, типа, сырты да. Қазақша ғой. Міне. Жейсіз ба? Күшті. Дәмді. Прям иісі бұрқырап тұр. Қараңыздар, короче, Эйр Астанаға отырыпты. Осындай беріпті, потом осындай сумочка беріпті. Потом осындай щетка беріпті. Щетка ма? Иә, щетка. И потом осындай құлаққа тағатын. Сол ұйықтап жатқанда тағатын сондай нәрсе. Қалай алады өзі? Көрсете алмадым сіздерге. А вот. Құлаққа тағып қояйын. Қандай күшті, иә, Эйр Астана прям бүкіл жағдайдың бәрін жасап қойған. Керемет. Күшті, күшті. Короче, мынау менің сестрамның косметикасы да, старший сестрамның. Қараңыздар, прям күшті эстетик да. Аккуратный, әдемі да. Қараңыздар. Кстати, мен маған осы тоналканы таппай жүрдім да. И она 15 оттенок. Короче, вот. Енді менікін қараңыздар. Мынау мынандай да, короче. Міне, мынандай аккурат, аккуратно болып тұр да. Енді менің косметикам. Бала. Кстати, мынандай алдық біз. Мицеллярка. Біздің видеомыз аяқталды. Тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар.